Штейнталь-Хейман 1823 жылы 16 мамырда дүниеге келіп, 1899 жылы дүниеден озды. Берлинде жалпы тіл білімі, философия және ботаниканы оқыды. Штейнталь Вундпен бірге тіл біліміндегі психологизмнің ең көрнекі өкілі болып табылды. Штейнталдың ғылыми жұмысы негізінен басқа ғалымдар жинаған эмпирикалық фактілердің синтезі мен интерпретациясы сипатта болды. Алайда бұл тілдің жалпы теориясына қызығушылықтың сақталуына ықпал етті. Ол көбінесе жас грамматикалық эмпиризмнің үстемдігі кезінде жоғалды.